Конституция күні мерекесіне орай және Өзбекстанның тәуелсіздік күні қарсаңда қарулы күштер құрамындағы орталық ансамбль бауырлас елдің бірнеше қаласын аралап әскери бөлімдер мен гарнизондарда концерт берді. 40-қа жуық өнерпаз қазақтың халық әндерін сондай-ақ патриоттық рухтағы шығармаларды орындап бір апта көлемде өзбек еліне тамаша көңіл күй сыйлады. Ташкенттегі адам ең көп жиналатын орындардың бірін аралап, қазақтың күйін тартып, әнін салған өнерпаздарды халық зор қошеметпен қарсы алды. Осылайша қарулы күштер жанындағы ансамбль мүшелері серуендеп жүрген жұртты ілестіріп сахнаға қарай алып келді. Түнгі қаланың аспанында қазақтың әні жарықтады. Осында қыдыруға келген едік, концертіңді бір жасап қалдық. Қазақ халқының ән күйлері керемет. Бауырлас халыққа сәлем жолдаймыз. Қазақстан қарулы күштері әскери патриоттық орталығының ансамблі бұл жаққа өткен жылда келген. Алайда ол кезде тек ел астанасында болып өнер көрсеткен. Осы жолы бір апта бойы Ташкент, Самарқан мен Бұқара қалаларында керемет мағыналы сапар ұйымдастырылды. Рухани байып, оң әсер алдық дейді орталық басшысы. Хочется выразить. Құшақ жая қарсы алған өзбек халқына алғысымыз зор. Әскери бөлімдер мен гарнизондарда болдық. Әріптестеріміз бізді Конституция күнімен құттықтады. Ал біз Өзбекстанның тәуелсіздік күні мерекесіне орай бірнеше концерт өткіздік. Көптеген тарихи орындарды араладық. Мен ойлайым, біздің өнерпаздар келешекте өз балаларын осынау қонақжай елге алып келеді. Өйткені мұнда көретін жерлер өте көп. Әскери патриоттық орталықтың жанындағы ансамбльде жалпы саны 180 адам еңбек етеді. Бұл жолғы мерекеге 40-қа жуық әнші биші мен басқа да өнерпаздар келген. Оқу жаттығу жиындарында әскери патриоттық бағыттағы шараларда жиі кездесіп тұратын сарбаздар достықты әрдайым жоғары бағалайды. Базаркүл Отыншиева, Ташкент.